Лейла Алекбаеваның ішкі істер органдарында қызмет етіп жүргеніне 22 жыл болған. Ол бұзақы жеткіншектерді тезге салумен келеді. Айтуынша, қызметінің машақаты көп, әсіресе әйел адамдар үшін сөйте тұра табанда еңбек етуден тартынған емес. Полиция полковнигі жүре келіп психологқа айналған, әйтпесе жастардың тілін табу қиын қазір. Инспектор по делам несовершеннолетних. Кәмелеттік жасқа толмаған балалардың ісімен айналысатын инспектор міндетті түрде психолог болуы тиіс. Одан бөлек педагог және заңгер болуы керек. Олай болмаған жағдайда жасөспірімдермен жұмыс істеу өте қиын. Қазіргі жастар тәртіпке бет бұрған. Олардың арасында жасалатын қылмыс саны бірте азайып келеді. Балалар арасындағы бұзақылық қана емес, қазір қалада қылмыстың барлық түрі азайып келеді. Мәселен, былтыр Алматыда 2700-ден аса ауыр қылмыс жасалса, биыл оның көрсеткіші 39%-ға кеміген. Одан бөлек төбелес те, ұрлық қарлық та зерепті. Қарақшылық әрекеттердің азаюына шаһарда орнатылған бейнебақылау камералары септескен. Қазір қалада олардың 92 мыңы бар. Алдағы уақытта бейнебақылау камераларының санын тағы 1 мыңға көбейту жоспарлануда. 2017 жылы ішкі істер департаментінің жергілікті бюджеттен қаржыландыру көлемі өткен жылмен салыстырғанда 36%-ға артып, 19 миллиардқа жуық теңгені құрады. Бөлінген соманың 50%-ға жуығы департаменттің материалды-техникалық базасын нығайтуға жұмсалмақ. Биыл Наурызбай ауданында ішкі істер басқармасының жаңа ғимараты қолданысқа берілмек. Қажетті жарақпен толық қамтылған нысан заман талабына сай етіп салыныпты. Қалада өтетін кез келген мерекелік шараға осы полиция жасағы жұмылады. Олар тұрғындардың қауіпсіздігін толық қамтамасыз етіп, ел ішінде бейбіт өмірдің түгесілмеуіне үлес қосуда. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев бір сөзінде құқық қорғау жүйесі мемлекетіміз бен тәуелсіздігіміздің тірегі, полицейлер қылмыспен күресте, адамның құқықтары мен бостандықтарын қорғауда алғашқы қатарда тұратын тұлғалар деп атап өткен болатын. Ал тәуелсіздігіміздің алтын бесігі Алматы қаласының ішкі істер департаменті еліміздегі құқық қорғау жүйесінің алдыңғы қатарлы құрылымы болып табылады. Осы ширек ғасырда алматылық 28 полицей қызмет бабында жүріп қаза тапқан екен. Тағы 150-ден аса тәртіп сақшысы қандықолдардың қолынан жараланған. Ел үкіметі шейіт болған сақшыларды ұмыт қалдырмады, қаскөйлерден қаймықпаған 18 батырға айбын ордендері табысталған. Полиция қызметкерлері өз жеке бастарының қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін арнайы жаттығу жұмыстарын жасайды, яғни заңдарды үйрену. Сонымен қатар өзін өзі дамытуға бағытталған барлық іс-әрекеттер жасау үстінде. Қала билігі тарапынан ішкі істер департаментінің қолдау әлі де жалғаса береді. Жуырда жылдағы дәстүрге сай оларға су жаңа қосымша көліктердің кілттері табысталмақ. Бұл тұрғындардың тыныштығын тәулік бойы қорып жүрген полицейлердің жұмысына тың серпін бермек. Дастан Сейілханұлы, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.